Өзгеде тақырыптарға ойысақ, әйгілі ақын, композитор Кенен Әзірбаевтың туғанына 135 жыл. Осыған орай Ұлы Даланың ұрпақтары атты дәстүрлі жас әншілер байқауы ұйымдастырылды. Шымкент қалалық нөмірі 3-ші балалар эстетикалық саз мектебінің оқушылары ұлы сазгердің әндерін дәріптеп, ұлттық мәдениетімізді насихаттады. Аталмыш байқау президент жолдауы болашаққа бағдар рухани жаңғыру бағдарламасы аясында жүзеге асып отыр. Ән жарысы екі кезеңнен тұрды. Бірінші кезеңде ақының әндері домбыра, аккордеон аспаптарының сүйемелдеуімен орындалса, келесі кезеңде үміткерлердің өз таңдауы бойынша қазақ композиторларының әндері айтылды. Байқауға 7-14 жас аралығындағы 15 үміткер қатысты. Бүгін менің орындағаным шырқа даусым Кенен Әзірбаевтың, және де Ақтанның термесі. Шырқа даусым өте көңілді, нағыз қызға сай айтылатын болса, Ақтанның термесі өте бір салмақты, қарапайым, батыстың термесі болып келеді. Қазіргі таңда нөмір 3-ші балалар эстетикалық саз мектебі жасөспірімдердің туған өлкесіне деген сүйіспеншілігін арттырып, өнерін биікке самғатуда аянбай еңбек ететін ата-аналар қауымының алғысына бөленіп жүрген оқу орны. Олай деуіміздің себебі мектеп мұғалімдері дарынды талант иелерін дайындауда көш бастап тұр. Тынымсыз еңбектерінің жемісін көріп, Нұр-Сұлтан және Алматы қалаларында өткен халықаралық байқауларға қатысып, 12 оқушысы гран-при жүлдесін қанжығаларына басып, қалған 32 өнерпаз лауреат атағын иемді. Қайтты. Бүгінгі байқауда балалардың орындаушылығымен қоса аспапта меңгеру, аспапта орындау шеберлігі, сонымен қоса сахнада жүріп тұру этикасы және қазақша өздерінің ойы өрне киген киімдеріне де аса мән берілді. Мәдени, сахналық мәдениеттілігіне де аса мән беріліп отыр. Бүгін ұрпақ үшін баға жетпес құнды дүние ол біздің тарихымыз бен мәдениетіміз. Аталмыш білім ұясында ұлттық құндылықтарымызды сақтауға зор мән берілген. Мектептің ұлт саз оркестрі 16 аспаппен күй шертіп, әнсүйер қауымның ыстығы класына бөленіп жүр. Осы 4 жылдың ішінде мен көп жетістікке жеттімін. Менде бас жүлдеде бірінші орындар да бар. Мен Рыспанбетова Бақыткүл апайға және Өтемесова Гүлмира Амалбек қызына үлкен алғыс білдіремін. Кенен Әзірбаевтың 100-ден астам әндері, өлең жырлары мен дастандары ұлт қазынасының қорына алынған. Саз мектебінің өнерлі жастары да композиторға деген ерекше ілтипатпен бүгінгі байқауды қорытындылады. Маржан Жорабай, Нұрғожа Мамилов, Олжас Байтуов, жаңалықтар.